тыңдаушылар, өздеріңізге таныс, белгілі жігіт, режиссер, танымал мобилограф Қыран Талапбек бүгін бізде қонақта. Қыран, қош келдіңіз Шолпанға. Бәріңізге сәлем, ассаламу алейкум, қайырлы таң қазақ елі, таңдарыңыз енді атып жатса. Ал қош келдіңіз. Жалпы Таңшолпанның бағдарламасына менің білуімше сіз алғашқы рет келіп отырсыз, иә? Иә, Таңшолпан бағдарламасына ең алғашқы рет келуім. Неше қош келдіңіз тағы да. Рахмет. Жалпы бүгінгі таңда енді бірден сіздің мамандығыңызға қатысты әңгімемізге көшсек, еліміздегі ең танымал, белгілі мобилографтардың бірі де бірегейі десек ешқандай артық айтқанымыз болмас. Қазір енді осы блогер болам, видео түсіріп сол арқылы табыс табам деген жастардың қатары көбейіп келе жатыр. Оған себепкер болып жатқан жандардың бірі өзіңіз екеніңізді атап өтуіңіз керек. Жалпы енді осы мобилографияны, видео блогерлікті бастаған жастар сіздің деңгейіңізге жету мүмкіндігі бар ма қазір? Сондай биікке көтерілуге. Әрине бар, әрине бар. Өйткені енді осы күнге дейін біз мобилография саласы деген жалпы 2 жыл бұрын ондай бір сөз де жоқ еді. Мобилография деген бір сөз құлақта да жоқ еді, бірақ біздің жасаған курстардың арқасында осы мобилография деген енді телефонмен бір шедевр жасау, қазір технологияның дамыған заманы болғанымен телефонның да бір мүмкіншіліктері өте артып кетті. Сол үшін де біз мобилография саласын жасадық. Енді менің оқушыларым бар қазір, біреу шетелге кетті. Бір жылда, бір жарым жылда үлкен табыстарға жетті, Мисс Мира дейді, басқа да жұлдыздар, әлемдік дәрежедегі бизнесмендер оларды жандарын алып кетеді. Біреу Дубайға, біреу Ташкентке, біреу тағы да бірнеше Европаға көшіп кетті. Енді мен видео саласымен айналысып жүргеніме 7 жыл болды. Тойдан бастадыңыз? Той емес, мен свадебный ресторанда, мейрамханадағы бір фотограф болып бастағам. Мен айналысып жүргеніме 7 жыл болды. Алғашқы енді екінші жылында ғана тойға көштім. 2 жылдан кейін ғана мен тойға шақыра бастады. Ал олар енді сол курста менің 7 жыл бойы өткен ондай уақыт жоғалтқан. Иә, ондай 7 жыл бойы өткен еңбегімді олар енді қысқа уақыт өтіп жатқаннан кейін қазір 2 жылда шетелге көшіп жатыр. 2 жылда әлемдік брендтермен жұмыс істеп жатыр. Сол үшін менің ойымша менен де асып түсетін шәкірттер, отандастарымыз шығатына сенімдімін. Мүмкіндік жетерлік дейсіз ғой. Жақсы. Енді осы орайда өзіңіз түсірген видеолардың бірін көпшіліктің назарына ұсынсақ, егер мен сарымсақты жарнама жасасам деген тақырыптағы видеоңызды қазір көрермендерімізге ұсынсақ, мінекей тамашалайық. Рекламасын телефонға түсір десе, былай түсіретін едім, атында өлмеймін екен. Кеттік. Алдымен барахолкадан 7000 теңгеге световой лампа алдық. Яқияр братанға рахмет. Үйге алып келіп, ине жіппен дұрыс ракурс қолдана отыра реклама түсірді. Монтаж процесі және нәтижесі. Ал қарсы алыңыздар мынау. Қарапайым дүние, бірақ әдемі кадр, әдемі музыка бірден ерекше әсер етеді бұны тамашалап отырған көрерменге. Осындай идеяларды сіз қайдан аласыз, Қыран? Жалпы идея деген зат, енді менің түсінігім бойынша бір шедевердің формуласы бар. Ол сыймайтын, андай бір-біріне мүлдем қосылмайтын екі затты қосу ғана. Мысалға мына видеода да мен тұрында, так, адамдар қазір барынша бір мықты, қымбат нәрсені әдемі көрсеткісі келіп жатады. Қымбат көлік түсіргісі келеді, қымбат үйлер немесе бір әдемі модельдермен жұмыс істегісі келсе, мен ешкімнің бір ойына келмейтін, ешкімге керек емес не бар дедім да, базарға барайық дедім. Сөйтіп базардан ана сарымсақ қысқышты тауып алдық та, осының жарнамасын түсірейік дейді андай. Осының жарнамасын барынша әдемі етіп көрсете алсам, мен өзімнің эксперт, бұл саланың маманы екенін көрсете аламын деген ой болды да. Сосын идея жалпы содан келеді. Ойға сыймайтын екі затты қоса алса, керемет бір шедевр содан пайда болады. Жақсы, түсінікті. Мобилография деген түсінік осыдан біраз уақыт бұрын мүлдем жоқ еді деп айтып қалдыңыз ғой жаңа сөз арасында. Елімізге мобилографияны әкелген Қыран Талапбек деп нық сеніммен айта аламыз ба? Әлде сізге дейін бұл салада еңбек еткендер бар ма? Мобилографияның курстарын, саласын, иә, біз ең бірінші болып алып келдік. Жалпы бұл бір түсінік, бір ой, бір сондай бір сөз ой бар еді. Мобилография деген сөз жалпы 2007 жылдан
бастап бар. Бірақ та осыны массово, осы саланы бұл енді орта және шағын бизнес және осы блогерство интернет саласына келген бір жаңа мамандық қой. Осыны біздің, мен деп айтпай қой, менің жанымдағы біздің командамыз бірінші болып алып келдік деп нақты сенімен айта аламыз. Сіздің ең алғашқы осы керемет видеоларыңыздың бірін қазір көрермен назарына ұсынудамыз. Осы видеодан кейін сіздің жұлдызды сәтіңіз басталды, иә? Иә, иә. Бір осы видео жарияланғаннан кейін қанша оқырман келді сіздің парақшаңызға? Шамамен. Шамамен ол кезде бір 15 мыңнан 37 мыңға дейін қатты көтерілген. Мен әлі есімде, әр подписчик, әр адамның жазған хатын оқып, жауап беріп отыратынмын. Бір жұлдызды сәт, жұлдызды видеолардың бірі деп айта аламын. Бұған дейін дәл осындай видео неге түсірілмеді? Әлде бұл қанша уақыт бойы ойыңызда пісіп барып жарыққа шыққан туынды ма мынау? Әрине, бірінші ол бір пісіп барып шыққан туынды. Мысалға, бұл видео Америкаға, Америкада барып түсірілген. Ол енді бір нәрсенің шығуына дайындық керек қой. Біз ана жарқыраған жерін ғана көреміз, жарқырамай қалған оған дайындығын, не болмаса оған дейінгі қаншама видеоларды. Осыған дейін бір 50 шақты ма видео шыққан. Оның 49-ы болмады, иә. 49-ы атпай қалды да, мысалға. Бірақ ол 49-дан бір нәтиже, бір ой түйіндеп осындай видеолар шығады. Бірақ бұл адамдарға, мысалы, сол кездегі өзі ойым, философиям адамдарға ұнау үшін емес, өзіме ұнаса, осы 5 жылдан кейін, 10 жылдан кейін де өзімнің бір естелік ретінде қалған, шын жүректен шыққан дүние болсын деп түсіретінмін. Керемет бұл видео, өте әсерлі. Қазіргі уақытта айтып өттік қой, осы блогерлікке, мобилографияға, видеограф болам деп қызығушылық танытатын жастар көпті. Сіздің ойыңызша бұндай жастардың көп болуы жақсы ма, әлде басқа салаға да кішкене бет бұру керек па жастар? Не айтасыз осыған қатысты? Өйткені блогер болам дейтін жас жеткіншектер, жігіттер мен қыздар өте көп. Жастар. Бірақ барлық олардың сіз сияқты табысты бола бермейді ғой. Құрметті жастар, енді міне блогер бол, қай камераға айтайын? Былай қарасаңыз. Құрметті жастар, блогер боламын. Мен осы блогерлар болсам аспанға ұшып кетемін деп ойлайтын жастарға айтарым. Блогер емес, эксперт болыңыздар. Эксперт ол бір саланың маманы. Ал сол саланың маманы ретінде блогер болсаңыз, онда болады. Қазір бізде әлеуметтік желіде ойын сауық, күлкі, бұрында енді блогерлардың ең тез шыққан кезі ол вайндар еді ғой. Сол оймен, сол түсінікпен қалғанда арзан күлкі, арзан оймен мен қазір тез жаңа бір танымал боламын, табысты боламын деп ойлаймын. Танымал боламын, табысты боламын деп. Бірақ егер де ол жастар бір істің, бір саланың маманы болып, сол маман екен интернет саласында көрсетсе, ол жақсы, ол өте керемет. Мен оған әр қазақтың баласы осындай іспен айналысса, мен оған қуанам. Бірақ та жай ғана бір арзан ойын, күлкі, пранктар жасауы мүмкін. Оның дәурені өтіп кетті. Оның дәурені өтіп бара жатыр қазір. Мамандардың дәурені келе жатыр. Және ол ұзаққа қалады. Мысалға мен блогерство саласында жүргеніме 5 жылдай, 6 жылдай болды. 6 жыл бойы видеолар түсірдік, өзімнің видео саласы мен мобилография саласының маманы екенімді көрсетемін. Түсінікті. Демек, дәрігер де, мұғалім де дәл осылай жасап, сіз сияқты бір әлеуметтік желіде дәрежеге жете алады. Әрине, яғни дәрігерлер ән айтып кету, немесе мұғалімдер вайн түсіріп кету емес, керісінше ол өзіне керек аудиториямен жұмыс істесін. Мұғалімдер мұғалімдердің арасындағы ең өзінің саласының маман екенін көрсетсе, сол әлеуметтік желіде дәрігерлер дәрігер екенін көрсетсе, енді қазір Инстаграмның басқа да әлеуметтік желілердің өзінің бір подход дейді ғой, өзінің бір түсінікті, фишкалары болады. Сол фишка арқылы қолданып, маман екенін көрсетсе, онда ол әрине өте керемет. Өйткені бұл бір таптырмас құрал ретінде қолдануға болады. Жақсы. Сіздің фото суреттеріңізді қарасақ та, видеоларыңызды қарасақ та, барлығы көз тартымды, өте әдемі. Осы орайда өзіңіздің құпияларыңызбен бөлісіңізші, Қыран. Әдемі видео, әдемі фото түсірудің негізгі деген қағидалары қандай? Ең қарапайым заттар, бір шедеврлар ең өте қарапайым заттардан тұрады да. Егер де сіздер бір суретке түсірер алдында камераңызды жай ғана сүртіп бастаса, соның өзі бір үлкен не бар. Камераңызды. Бұл сіздің ең бір қарапайым қағидаларыңыздың бірі. Ең бір қарапайым камераңызды сүртіп алсаңыз, өйткені біздің көзімізге,
көрінбейтін шаңдар, микрошаңдардың көп толғанынан бір бұлыңғыр эффект пайда болады. Жай түсірместен бұрын ұмытпай камераңызды сұртып бастасаңыз болды. Ал қалған енді біздің жаңа 7 жылдық тәжірибемізді оны біз осы майбалографияның курстарында айтқан болатынбыз. Ол енді бір ұзақ әңгіме. Енді соның бір кейбір негізгілеріне тоқталып өтуге болмай ма? Тағы да қандай камера сүртуден басқа не істеуге болады? Видео түсіретін жастарға өзіңіздің көз қарасыңызды дамыту керек шығар. Әдемі зат түсіру үшін режиссерлық көз қарас керек. Режиссерлық көз қарасыңызды. Режиссерлық көз қарас деген ол көре-көре көсем боласың дейді ғой. Ол әдемі суреттерді көру, әдемі режиссерлардың жұмыстарын көру, әдемі видеоларда басқа да мықты мобилографтар болса, солардың жұмыстарын көп көргеннен адамның көзі ана жаман бір негативті заттардан бір өзіңді бір вакуумға салу уақытша бір айға болсын. Сол кезде адам талғам қалыптасады, иә? Адамның талғампаз бола бастайды. Сол талғампаздық ол негативті көрмеу, жаман заттарды көрмеу, әдемілікті көрсе адам қолы сондай сол нәтижені талап ете бастайды. Жақсы, ойыңызды түсіндік. Біздің эфирдегі, тікелей эфирдегі уақытымыз зымырап, сұхбаттың соңына келіп қалған екен. Бүгін уақытыңызды бөліп Таңшолпанға келгеніңіз үшін көптен көп рахмет. Қыран өзіңізге алғысымызды білдіреміз. Қысқа нұсқа көрерменге айтарыңыз болса, қорытынды ретінде. Құрметті көрермендер, құрметті қазақстандықтар, жалпы мені көріп, маған жылы лебіздеріңізді білдіретін әрбір жанға үлкен рахмет. Дамыңыздар, тоқтамаңыздар. Жалпы мобилографияның бір біз айтатын сөз бар да, әлемді ерекше көзбен көре білу деген. Сол әлемнің әдемліктерін ғана көріңіздер, сол кезде өмірлеріңізде әдемі болады.